міне 1986 жылы мектепті бітіріп 20 жыл операпс. Оң болсын. Құттықтаймын, 20 жылыңыз құтты болсын. Баршаңызға рахмет. Өмірдің ешерін өткен демлерін, балалықтың шоқлық еркеліклерін, мектеп жылларында естеліклерін, бәрін бір есте қылас насыларын. Тасыдық талай қатларды қызларға, түйелге жүздері ай жұлдызарға. Жыламай, жыламай, қоштасайық.
Lars larslarım, sağınışlarım. Hoşlaşkım gelmeydi benim dostlarım. Lars larslarım, sağınışlarım. Hoşlaşkım gelmeydi benim dostlarım. Kılaslaslarım, sağınışlarım, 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 hoşlaşkım gelmeydi benim dostlarım. Бірін келдің ауылдан, бірін келдің қаладан, 20 жыл өтіп арадан сағындырған 20 жыл. 93-те мектепке бардық, ұстаз мұғалімдерден білімдер алдық, бүгін көріп қуандық, сағындырған 20 жыл. Аспаннан қатарласып газ көтерді, мына отырған класстастарға не жетеді? Жүрдің бұл уақытында жыбырласып, отырдық қой партада сыбырласып. Бүгінгі 20 жылдық юбилей кешіңіз құтлы, мүбәрәк болсын. Құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар, қалғымызда дәрек ап бар, өлі сілеген бай болады дейді. Арамызда елді кеткен марқұм ұстаздар бар, жасынан жетпей кеткен марқұм класстас достар бар. Әңгімеміз орнымыздан тұрып, 30 секунд қалғымда менің ақыл бар, өлі сілеген бай болар. Ағып тұрған дарияның, тоқтап қалғаны сол жаман, тірі жүрген инсанның елді кеткені сол жаман. Марқұм ұстазымыз Назира апамыздың жатқан жері жайлы болсын, жайдары жәннаттан болсын. Ялғаншы да ялғаншы, алдайдың адамды алғаншы. Бүгін көрген ертең жоқ, көзді ашып жұмғаншы. Жасамай толық жасынды, су мәжел қайдан асылды, класстастарын естіп тұр, көтерші Алия Фируза басынды. Марқұм класстас достарыңыз Алияның, Фирузаның жатқан жерлері жайлы болсын, жайлары жәннаттан болсын. Рахмет, отыруға рұқсат етеміз. Міне марқұм ұстаздарымыздың жатқан жерлері жайлы болсын, жайлары жәннаттан болсын дейміз. Бұл заман бір, бағып отырсам бұл заман, бұл заманда өскелі бағып заман. Бүгінгі шадияна қуанышты тойларда қане достар ойнап көлейік бір заман. Бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Құрметті ұстаздар, және бір мәртебе қадірлеріңізге гүл бітсін. Қош келдің мейманым Сафа келіпсізді. Құрметті Нұрбия апа, бүгін байрам, бүгін перзенттеріңіздің 20 жылдығы. Кеше жақында жәріп кеңсесі бердік, 30 жылдық, 20 жылдықта. Иінінде ақ жаулығы, беккен елі саулығы, көбейе берсін мұндан да ақылығы менен шаулығы. Үйіміздің төріне жараса тұғынан аналар, жақсылыққа шақырып, бақыра тұғынан аналар. Қарисі бар, үйдің қарисі бар, анасы бар адам ешқашан қартаймайды дейді. Ұстаз, ұстаз атаңдай ұлы, ұстаздың кәсібі ине менен құдық қазған менен барабар деп қойды. Алдымызда аман болсын бір әріп үйреткен ұстазыңа қаршылы сәлем бер дейді. Нұрбия апа, бүгінгі байрам менен құттықтап, өздеріңіздің перзенттеріңізге, оқушыларыңызға бір тілектеріңізді айтсаңыз. Мархамат. Әй балаларым, мен 2004 жылы біреулеріңіз мамаларыңыздан ажыраспай, біреулеріңіз оқуға бармай ма, партаға отырмай ма деп жылап келген болсаңыздар, міне арадан 20 жылдық өткен, біреулеріңіз бір үйдің инабатлы жақсы келіні болып, біреулері қа
қайынбепе болдыңыздар, бепеш болдық, қайнаға болып, біреулеріңіз енді ата болайын деп тұрса, міне ұшып кеткен ұяңыздар келіп отырған екен, сіз келген қадемдеріңіз құтты болсын. Әмеңіздің шаңырақларыңызда ауыз біршілік болсын, үйлеріңізге құт береке болсын, өсіріп отырған ұл қыздарыңыздың қызығын сол мына өздеріңіздің өмір жолдастарыңызбен бірге теңдей көріп, теңдей қартайғанша, құдайым қазір міне 20 жылдық деп келіп отырған болсаңыздар, арадан бір 5 жыл өткізіп 25 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық дегенде де келіп, сол уақыттарда да біздер хасаларымызды дүңкілдетіп, мынау қай балам екен ай, мынау қайсысы екен ай деп сол отырғандай бір күш қуат берген. Құдайым һәм уақыт жүздеріңіз құсындай болып жайнап, көздеріңіз күлейіп тұра берген. Құдайым амандықта жақсы күндерді ұшыраса берейін. Міне келіп отырған мына Тұрдыбай ағаңыз, Қылар апаңыз, оқытқан Гүлсар апаларыңыз келіп отырыпты. Һәммесі де сіздерді сол сіздердің жақсы күндеріңізге тілекші. Құдай жақсы күндер көп болғай, көрсе бермейін һәм уақыт. Ой, рахмет. Құрметті оқушыларым, бүгін 20 жылым өтіп кетіпті. Сол 20 жылдық байрамымыз құтты болсын дайым. Сол неше бір 20 жылдықтарды байрамнан несіп ете берсін. Сол байрамнан байрамға жүру несіп ете берсін. Амандық болсын, денсаулығыңыз бекем болсын, жұмыстарыңызда табыс болсын. Әне жақсы күндеріңіз көп болсын дайым. Сол аманшылықта, денсаулықта көрісе берейік. Енді 20 жылдан соң қатты көңіл болсын. Ұстаздарымыз айтқандай 10 жыл, 30 жылымызда, 40 жылық, 50 жылық белгілеп жүре берін, аман болын. Әмен шаңарақ иеленсіз, біздер сіздерді тәрбиеладық, енді сіздер тәрбиелеп жатырсыз ба балаларыңызды. Солардың жақсы күндерінде алдарында аман болын. Мына елеген кәсіптеріңіздің маманы болып, Қожайынның менмен деген ансарлары, азаматлары, қызлары болып жүре береді. Кеше жақсы өтсін. Ел ағасыз болмайды. Ел ағасыз болмайды, су сағасыз болмайды. Бүгінгі кешеміздің яшыл көлі, құрметті ақсақалымыз Тұрдыбайға марқұмат бүгінгі байраммен құттықтап қойсамыз. Енді арадан 20 жыл өтті. Енді баяғы оқушы емессіз, әрқайсысын әрбірін қожалық құрсын жылдан азамат болдыңыз. Дайында тапқан табыстарының, жайған дастырхандарының берекетін беріп, үйдегі кішкентай нәрестелердің келешегі парлақ болады. Ана жерің сау болды. Рахмет. Гүлбия апа, енді сұрақ бар. Мынау оқушыларыңыздың көбісін танып, көбісін танымай отырған шығар сен. Расында хақиқат. Өмірі шырақтып отырсыз. Енді бір шеттен танысамыз. Қайсы кәсіптің маманы, неше перзенттің ата-анасы, қай жұртына бағындай ма? Қай жұртына бағындай ма? Қай ма? Бір шеттен таныстырайды, иә? Болады, болады. Баяғы енді журнал бойынша сұрайтын едіңіз қой қалай жетесіз? Енді журнал бойынша сұрамаймыз. Азамандықта болса Ақтау қаласында жасаймын. Мамандығым осы шопыр. Аллаға шүкір осы күніме. Рахмет. Сау болыңыз, рахмет. Мен Жұмалия Бекбекова. Санитария эпидемиялық режиміне салынған бөлімізде санитария басшысы болып саналады. Молодец. Мен Отарбаев Ринат. Қазір отыр шпалан әкесімен кәсібім бетонші. Мен Зухар Абибуллаева, үш перзенттің анасымын. Қазірде Қожайық кәсіпкерлер мектебінде тапсырмаларды қадағалау және инспектор лауазымында істеп жатырмын. Молодец. Енді Келінжайып қайтыңыздар. Екі баланың әкесімен мамандық сұрайды. Мен Жимбаева Жамал, үш баланың мамасымын. Рахмет. Мен Керімбаева Ирина,
президентті анасыман. Құжелі медицина бірлескесінде кіші қызметкер бол сөйлемен. Мен Абдуллай Бабазар бұл. Құғателі тарауында істің үйді бұл. Рахмет. Мен Ерлік Бесуатыр Құза, төрт президенттің анасыман. Қазір өкінде Құжелі районы мектепте шетенгі қан мектеп білімдендіру бөлімінің қарасы 34-ші мектепте қадырлар бойынша инспектор лауазымында істеймін. Соныменен бірге Ажинияз атындағы Нүкіс мемлекеттік педагогикалық институтының екінші курс талабасымын. Молодец. Елсейітова Құза, бұл балам анасыман әбеше кетемін. Рахмет. Мен Досжан Валяйгүл, атады Түрінчемін. Жүрген Искендерова Замира, екі бала анасыма. Қазір бұл уақытта Ташкент консерваториясында іс жүргізіп жүрміз. Мен Төлебаев Дәурен, қазіргі күнде төрт баланың әкесімін. Кәсібім Қоңырат сода зауытында оператор болып істеймін. Мен Әлімбетова Айнұр, Маңғыстау облысы Бейне ауданында тұрамын. Кәсібім дизайнер тігіншімін. Төрт баланың анасымын. Молодец. Мен Төлебаев, Қожелі Сұлтан Мұхтар бойынша қабылет әлдерде жұмыс істеймін. Мен Абитова Мергүл, екі баланың анасыма. Кәсібім бизнесмен. Мен Нұрман Бақыстан, үш баланың анасыма. Еңбекесімін. Рахмет. Мен Тайын Қызылғандар, бес баланың әкесімін. Сонда ана бала құрып бойынша көріп көріп. Молодец. Рахмет, сау бол. Молодец. Бағыма. Жәнібек. Жәнібек. Мен Атабаев Жәнібек, қазірде қаласында тұрамын. Саулар. Бизнесмен. Бизнесмен. Кіші бала қыз. Бойдақ. Бойдақ. Пакет, пакет. Айтылым басыңа жүрегі бұл сен құрсын. Рахмет, кешіп тұрсаң ба? Нешіш мегі? 500 кәді ау. 500 кәді тұрсаң ба? Жерла егін сен. Рахмет, бақыма. Мен еш бұрат басым. Енді қарасы бала болған сала кеттім. Не етінде барсын ба жүр? Сол құрыс болсын. Рахмет. Мен сен Рахмет. Мен Асыл Қонсулайман, әдеме ерте әкесімен құрылысшымын. Рахмет. Қали, анағыр үлкесе көріп? Мен Сұлтан Нұрханкиз, мектепте оқушы болып істеймін, номер 36-шы, үш баланың анасыма. Болам? Мен Жұбашева Гүлназ, үш баланың анасыма. Сауда Дарай, қарауында жұмыс істеймін. Молодец. Мен Райна Васильевна, төрт баланың анасымын, қазірде үйге келдім. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Мен Құтгүлден танытып, бес баланың әкесімін, қасымын шоғыр, қазір Маңғыстау облысы, Ақтау қаласында тұрамын. Құрат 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 құр
Бір затқа айраңдаған көпсі біле Ақтаудан келіп отырды. Жермашылық деген дұрыс па? Оған жеткенім бар, жетпегенім бар. Сенің класстастар деген бұл басқаша бір деп қой. Ұстаз менен көрісу, класстастар менен көрісу, класқа кіріп партада отырып, бір балақты еске алу бір басқаша да. Енді ұстаз, бұл оқушыларыңызды неше класта қабылдап алдыңыз? Бірінші класстан неше класқа дейін оқыттыңыз? Жылап кетіп қалады. Сөйтіп, енді бір зат бар, әмменнің басында өткен зат ол. Үшінші кластарға қарап, оқушыларымның қайсы бірінің басына бит шықты. Әмменнің басында болып ұзап. Яғымызды арасында айтып тұрмыз. Менің класымда ешқандай қолдай зат болмады, себебі Сұлтанова Рухан кез бар залып болды, мына қызда залып бір қатарға. Бұрынлар оқушылардың басында бит туза, әзір кредит бар оқылардың басында? Жоқ, енді кредит бар шығар мүмкін. Мүмкін кредиті бар шығар, бірақ бітке болмады. Себебі, сағатын жақсы оқып еді? Жаңабай. Жаңабай мен оқытқан класылардың барлығынан сұрап көріп отыр. Егер табалсаңда, солардың басында бір зат болған болса, мен жеңілдім деп есептеймін да. Басында бит болады ғой. Мен жоқ амын деп. Мен бар еді, бірақ қатты еді, балаларым тәртіпсіз болды. Қатты тәртіп себебі барлық үйлерінің тұңғышы болып келді. Қыздарымның көбісі тұңғышы болып келді. Мамаларынан ажыраспай тұрып, мен ішке тартып, бұлар сыртта қарап жасып жүргендер болды. Өздері айтып берсе болады, біледі өздері. Іштері біліп отыр. Іштері біліп отырды. Қандай екендеріне. Айнада секіріп кететін мен класымда. Айнадан секіріп, шығып кетіп қалады. Жаппай тұрған сабақ болса. Соның жоқ олар бұл келмей қалды. Қалай болды? Өзіңізді клас. Өзің апаң оқушылар қолды көтерейік. Молодцы. Молодцы. Бәрі әкімдік іспеді? Тазалыққа бекем бе еді? Тазалыққа да тәртіп жағдайын ұқсаған ба? Қыларға сіз қабылар, олар өзіңіз бітірдіңіз бе қыларға? Мен 9-да бітірген шығы болдым, пенсияға шығып кеттім. 9 жыл тұрмай оқытты. Қыларға 9-шы қасына деп оқыттыңыз ба? Сол қыздағы 700 уақыты ғой еді. Жанып тұрған уақыты, отын тұрған уақыты, иә қыларға? Енді арақ? Енді жаңа Гүлсара айтқандай, ол класс тәртіпті болды. Балалар бар ғой, отырыпты. Енді мен Нұрбидің класы асыңыз неге болды? Нұрбидің класы қолды көтерейік. Сіздерді семейні обстоятельствамыз сонда еді тақ қолайды. Нұрбидің баншы бұларды екеншімен қағат қаламын да? Қатты шаршап қайтатын. Дейін түрде балалар. Осы ба күйдірген? Қайыны түрмесі Енді, қандай қаласың? 20 жылдықтан кейін құдағайсың, мына үш мұғалімді шашпайдың қасқа білесің. Себеп, сенің кезіңді бұл шаш ағарайын. Салонға апа, пүрчес істетті сенің. Бұндай насыпай шықпады, бірақ мен өзінен балалардың қадалым есерімді. Тақтада неде балқылар бірге жүріп, сөйтіп қарасып жүретін еді. Ондай тәрпсіздік болмады. Мен қаладан қатынадым, жаңа сенің Назира екеуміз. Ақ шеттен пеш күн, тақтаға да барамыз бірге. Жаман болмады ешқайсысы. Жаман бар. Ал мынадан егіл бар менің қызларымнан. Бірге пақта деріп, бірге біреу әлет әкелетін еді құран мерген.
жақсы өтті. Қайға шүкір, неге әрмесі, балалардың анасы, атасы. Молодец. Рахмет, ұстазда көз істемесін. Тәрбиеңізге рахмет. Соңғыша ұстаз атаңды ұлы деп соңғыша. Сен бұлар ел, сен мен ойлаймын ба, мен енді әке шешемім мұғалім болып жүрген болып отырмын. Мен анаммен сөйлесіп отырған уақытта оқушыларым дейді, сіздерге қарағанда оқушыларымды жақсы көремін мен дейді. Ал себебі бұлардың тәрбиесіне, олардың жүріс тұрысына көбінесе мұғалім себепкер, мұғалім жауапкер болады. Бастарыңыз аман болсын ұстаздар. Енді сіз орныңыздан тұрып, мұғалімдерге өзіңіздің міндеттаршылығыңызға рахметін айтсаңыз. Мен қазір өзім мұғалім болып түсініватырмын да. Мен коллеганың біреуін, коллеганға класына мысалға дым білдірмегенімен бар еді характер. Қазір өзім сол балалармен ісілесу несінде, процесінде қаншалықты дәрежеде ұстаздық кәсібінің қиын екендігі, машақатлы екендігі әрмесін қазір түсініп жетіватырмын да. Һәм мысал үшін айтамыз ғой, мына пенсионный возрастқа келген уақытында басқа кәсіп иелеріне қарағанда мұғалімдер тез қартаяды. Себебі әр бала әр үйдің еркесі, әр үйдің жаңағы несін қабылдап солардың характеріне, психологиясына қарап жантасудың өзі бұл мұғалімге көп минет келтіреді да. Міне айта жағым сол сіздерге, сіздердің арқаңызда сондай ұлы мәртебелерге, нелерге ерісіп жүріппіз. Сол һәм уақытта шаршама, рахмет берген білімдеріңіз үшін. Сол өздеріңіз айтқандай кейінгі 30-40 жылдықларда хассаңызбенен біздердің қасымызда бірге жүреді. Рахмет. Және де бұл оқушымыз келіп отыр, Ақтау қаласынан әлі кетіп көрікті, Ақтау қаласынан келіпті, сол 20 жыл өтті, біз 3-4 ай ойласың. Билет бар, балам бар, бүгін аяқ жігітіміз бар, дұрыс істейміз. Бізден келіп, сценарийлер қалай болады, не болады. Бір ұрсыған балдық, бір қырылған балдық, қандай болады ол, не болады ол, қандай болады деп. Енді сол бүгінгі 20 жыл күнін және бұл өздерінің бір минеттаршылығын білемін, минет досым. Себебі осы 20 жыл осы берген негізге разымыз. Енді балалық болды білмедім. Қателігіңізді кешіресіз. Қатты ұшынғар болды. Үйдің еркесі болды білесіз өзі. Енді тоқтап бізге ұрса кетті. Разы болды кетті. Тамам етеміз. Енді білесіз өзі үйдің еркесі болды. Кішкене тентек болды. Әрі бәріміз бір ауылда болғасын. Едім бәріңе алға тек. Жақсы күндерді көрсеткенше әйтеуір. Осындай ерен осы себеп қой бәріне, да? Олар? Рахмет. Бұларды қайтып. Ұстаздар, жақсы тілектер айттыңыз. Ләйіп айтылған тілектеріңіз періштенің оң құлағына шалынып, Алла Тағаламыздың дәрігайында қабыл болсын. Тілі десе жақсы тілек. Не айтуды білетін, тоқтамасын соққан жүрек. Әмеңізге денсаулық тілер едім. Өмірдің шаттығын, кеудің хақлығын, жүректің пәкілігін тілеймін. Етекелеріңіз ақылы ықшамлы құлықыларға тола берсін, солардың қызықларына доланып ойнап күліп жүре беріңіздер. Дүрбе апа, күлкің мінез сынбатты бұзбайсаң, қарап тұрсаң 15 жасар қыздайсаң, Ләйім оқушыларының туған уақытына 80-93 жаста тап солай Және бір мәртебе ассалам алейкум құрметті 1986 жылғылар, құрметті ұстаздар. Біздер дәстүрге садық қалған алда мектепте 20 жылдық берген қаһармандарымыз әлбетте тәлім тәрбие алған жерде өздерінің кеуінен шыққан бір саубасы бар. Алдымызда біраз жай көптір, тойдың көлгі подаркі, шайдың көлгі забаркі, трактордың көлгі сәләтті жай мәләрі дейді. Бүгіні сол мектепте дәрігайда тәлім тәрбие алып, әлем алып, білім алып, бүгінгі 1986 жылғы туылған қыз жігіттеріміздің сол мектебіне арналған азғана бір сауалымыз бар. Бұл жайда өзіңіз сол сауалды қабыл алмасаңыз. Мектептің сол мектебі сұраулар бойынша ұстап береміз. Әкелеміз.
мектебиміздің директорының аты Гүлжайна екен. Гүлдей жайнап жүрміз мектебімізді. Ал мектебімізге сауға Құда қаласы жауапты болсын дейміз. Осы жақсы ниетті сөзімізді алып жүріп бәрі баса жақын. Оқушыларымызға кәсіптес ұстаздарымызға осыларымызға түсті Гүлдей жайнап өнімізді берсін дейміз. Рахмет. Сауын салынып отырсыз. Директор, сіз өзіңізді бүгінгі байрамнан қоштап қойыңыз енді. Ассалаумағалейкум, және мәртебелі облысы, қыздар балалар, ата үйге болсын. Облысым құдайым, одан кейін 30 жыл қырық жақтарда ұшырасу нәсіп етсін. Ешқашан қатарымыз жоғалмай, жаңағы уақытымда ұстазамсам соларым маңызды көрген атты 30 жылда қырық жақта ұстазамызбен бірге тілек көріп нәсіп етсін. Не дейміз, сол әме уақытта семьяларыңызды амал болсын, қызларыңыздың қызықтарын көріп, рахмет ұстазлар, білем сіздерге де тәлім берген, білім берген, тәрбие берген, естіп сіздерді бүгінгі күнде шақырып, мұрат етіп, рахмет сіздерге де білім бергеніңізге, тәрбие бергеніңізге. Сіздерге де рахмет, сауға үшін, сол оқушамызды осындай жасамызды ертең күнде, осындай гүлдей болсын, деген күлеріңізде болып, өніңіз. Оң болсын, соған әр түрлі тарауларда қызмет етіп отырған шақ шығарсыз, жұмысларыңызда табысылар, көбісі ұнайыры біздің ата-аналарымыз балаларына тәлім тәрбие беріп отырып, бізлерді де сол күлерге жетірсін. Сол 30-40, 50 жылда да келіп несеп етсін. Ұстаздар, сау болын, тілегілер қабыл болсын дейміз. Ассаламу алейкум, құрметті Хожайлы қаласы Яссауи атындағы нөмір 8 салы орта мектебіміздің 1986 жылы туылған жігіттеріміздің бүгін міне көптен күтілген 20 жылдық ұшырасу юбилей кешесіндеміз. Бағана өздеріңіз көріп куәсі болғаныңыздай мектепке барып ұстаздардан аз ғана бір сөйлестік, балалықты еске алдық, класқа кірдік, партада отырдық. Әзір біздер дәстүрге садық қалған халда Хожайлы жазуына келдік. Осы жерде де бір майдан естелікке сүрет көрсеміз, класстастарменен азғана бір сәйбетлесеміз. Бүгінгі келген әжайып жігітлерімізден, қыздарымыздан бүгінгі 20 жылық байрамменен өздеріне әжайып бір тілекілерін естісеге. Мархамат. Қош келіпсіз байрамларыңызменен. Бүгінгі юбилейменен, бүгінгі байрамменен, бүгінгі 20 жылық ұшырасу кешесіменен өзіңіздің әжайып тілекілеріңізді айтсаңыз. Мархамат. Міне 1986 жылы мектепті бітіріп 20 жылық беріп біз оң болсын, әмеңіздің семьяңызға тыныштық, берекетілік. Сондай жақсы күндерді сүресеміз, сізге де рахмет көп-көп сондай апарып отқан үшін. Рахмет, сау болыңыз. Мархамат, және де тілектерімізді давам етеміз. Айнурадан жақсы тілек естейік, бағана мектепте теппек ойнасақ бола ма дейді, асық ойнасақ бола ма дейді, енді өзің бір идеясы бар, фантазиясы бар, солардан бір тілек естейміз. Мархамат. Ал класстастар, бәріңе осы 20 жылдық құтты болсын, дендерің сау болсын, 20 жылдығымыз жақсы өтсін.
главный. Үш қамайықты. Үш қамайық. Рахмет. Рахмет. Және де тілектерімізді Танагүлден естиміз. Рахмет. Әмемізге 20 жылдығымыз оң болсын. Әйтеуір жылдан жылға сондай жете берейік. 30-40 жылдарда да сөйтіп отырып есеп етсін. Рахмет. Сау болыңыздар. Қарсыласар, 20 жылдық байрамдарыңыз құтлы болсын. Әмин. Мынандай болып жүре берем. Не деген тілек мынау? 20 жылдық байрам бәрімізге құтлы болсын. 30 жылдыққа да көрсу несіп ете берсін бәрімізге. Рахмет. Ал енді қыздарда тілек естіген жігіттер келіңіздер. Жігіттер келеміз, жігіттердің тілектерін естиміз. Рахмет. Ал міне, бәріңізге 20 жыл құтты болсын. Осындай жақсы күндерде кездесе берейік. Үйіңізге барсақ той тамаша жақсы күнге барайық. Рахмет. Дәурен кел. Дәурен өзі сол 20 жылдықтың лидері, администраторы, терминаторы, губернаторы. Қалған қызықтың бәрін видеода көре бересіз. Бағана мектепте не айтқанын өзі біледі. Міне бүгін себеппен 20 жылдыққа жиналып, жиналып отыр екенбіз. Сол бүгін мына балалықты еслеп, балалыққа қайтып отырмыз да. Сол әмеге рахмет айтамын. Осындай жақсы күндерде, қуанышты күндерде қатынаса берейік. Амин. Достығымыз мәңгі болсын. Рахмет. Ал мынаға келеміз енді әмеңіз. Әмеңіз мынаға келіп тұрайық. Және де тілектерімізді 20 жылдығымыздың ажайып шөлкілместіруші позитивный жігітіміз, достымыз Медет Ақтаудан келіп отырды. Медеттен бір тілек естісек, өкпегене болады. Рахмет. Медет, бүгінгі 20 жылдықпен құттықтап қойсаңыз. Ал класстастар, 20 жылыңыз құтты болсын. Баршаңызға рахмет. Осындай енді 30 жылдық, 40 жылдықта да ұшырасу несіп ете берсін. Әмеңізге оң болсын. Рахмет. Қорғаныңыз. Және де тілектерімізді класстың ең шустрый, позитивный қыз, Рухангиз деген қызымыз келіп отыр. Рахмет. Бүгінгі байрамдарыңызбенен, бүгін көптен күтілген 20 жылдық, бұған жеткенім бар, жетпегенім бар, неше жылдан бері арман еттіңіз, ойластыңыз, кеңестіңіз. Бүгін сол күнге жеттік. Бүгінгі байраммен класстастарды құттықтап қойсаңыз. Класымызға мен 20 жылдық мерекесімен құттықтаймын. Ар жағында 30-40 жылдық мерекелерде сондай төрт көз түгел ұшырасу несіп етсін. Мен жұмысларында табыс, семьяларына тыншылық, бақыт, дәулет, көп ақша, денсаулық. Рахмет, табыстар. Сау болың, байрамың мүбәрәк болсын дейміз.